Американың Луизиана штатында торнадодан 20 адам зардап шекті. Қатты желден Жаңа Орлеанда ағаштар құлап, көліктер аударылып қалған. Сонымен қатар үйлерде жарық сөніп, бірнеше ғимарат қираған. Осыған байланысты аймақта төтенше жағдай жарияланып, құтқарушылар үйінділер астындағыларды іздестіріп жатыр. Жалпы бұл өңірге тек соңғы бір жылда осымен 4-ші рет торнадо соғып отыр. Бұдан өзге тамыздағы су тасқынынан 60 мың үй бұзылып қалғаны белгілі.